Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ala nebiyyina. Allahümme arinel hakka hakkan ve rızıkna ittiba'a ve arinel batile batilen ve rızıkna iştinaba. Ülken künalar degen takribin vaaz aytıp jatkanek. Bugün 8-sine geldik. 8-si ata-ananı renjitu. Ata-ananın rızaçılığına bölünbeu, qargısına qalu renjitu ülken künalardın biri. Na Kur'an-ı Kerim'de ayet var. Allah'ın emri: "Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Ve kadâ rabbuke ellâ ta'budû illâ iyyâhu ve bil vâlideyni ihsâna." Degen ayet var. Bunun manası Allah Teala sizlere emir etti, sağan emir etti. Tek qana bir Allah'a qana şirk qosbay ibadat etuge jäne ata-anaŋa jaqsılıq jasawğa dep aytat. Bul degen söz müsulman üçin eñ birinşi Allah'a iman etkenden keyingi mindeti ata-ananın rızaçılığını tabu, ata-anağa jaqsılıq jasaw. Kerisinçe eñ ülken küna Allah'a serik qosuudan keyingi awır keşirilmeytin künalardıñ biri ata-ananın qargısına qalu, renjituu bolup tabılat. Müslüman üşin Allah'a iman etkenden keyin parızdardıñ içindegi birinşi kezekte suralatını ol namaz bolsa pendelerin karım-katınasındağı en mağızlı dünya ol ata-ananın rızaçılığı bolup sanaladı. Jalpı ata-anağa jaqsılıq olardıñ tiri kezinde köz alımızda jürgen kezdegi jaqsılığı var. Sosın dünyadan ozğandan keyin de olarga jasalatın jaqsılıq toxtamaydı, jalğasa beredi. Ata-anağa jaqsılıq jasaw üşin olardıñ müsulman boluwı, Allah'a iman etken boluwı şart emes şariatta. Өткен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Мадинаға көшіп барған кезде көп сахабалар да артынан ілесіп барады. Алдын кеткендер болады. Солардың ішінде әкесі мұсылман болып, баласы мұсылман болмаған, яки болмаса бала шағасы мұсылман болып, ата-анасы әлде де мұсылманшылықты қабылдамағандары болады. Соның ішінде Әбу Бәкір, Алла одан разы болсын, қызы Әсма, Айша анамыздың әпкесі Әсма. Сол кісі Мәдинаға көшіп барған болады. Мәдинада тұрып жатады. Мұсылман. Артынан көп уақыттан кейін сағынып іздеп анасы келеді. Анасы имансыз. Аллаға серік қосатын мүшрик адам болады. Сұрап келеді. Қызын іздеп келеді артынан. Сонда Асма, Алла одан разы болсын, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан сұрайды. Адам жіберіп өзі барып сұрайды. Анам кеп тұр. Мен оған не істеймін дейді. Жақсылығым жасайын ба, перзент ретінде қарым-қатынасым жасайын ба деген кезде пайғамбарымыз: "Я, сен өзің перзент ретінде анаңның алдындағы міндетіңді атқар" деп айтады. Яғни ата-анаға жақсылық жасау үшін олардың мұсылман болуы шарт емес. Олар бізге дүниеге алып келгендігі үшін ғана біз жақсылық жасаймыз. Алла бетін аулақ етсін. Адамды егер әкесі, анасы дүниеге келтірген сәтте, дүниеге келтіргеннен кейін-ақ бетін көрместен тастап кететін болса, сонда да оларға деген жақсылық тоқтамайды. Ол мені маған тәрбие бермеп еді. Бала кезімде ел қатары, жұрт қатарлы бір аперетін затын аперіп, айтатын сөзін айтпап еді. Сондықтан мен оған жақсылық жасай алмаймын деген нәрсе жүрмейді. Тек қана дүниеге алып келгендігі үшін біз өмір бойына борыштар болып саналамыз. Біздің де балдарымыз бізге сондай қарым-қатынаста болады. Ал енді шариғатта әке шеше айтылған кезде бірінші ана кезекте тұрады. Өткен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан "Менің жақсылығыма кім лайықты?" деп сұрап келген кісіге "Анаңа жасайсың" деп айтады. Сөйтіп үш сұраған кезде үшеуінде де "Анаңа жақсылығыңды жасайсың" дейді. Сосын барып төртіншісінде ғана "Әкеңе" деп айтады. Ол деген сөз ананың баланың алдындағы көп қызметі бар. Мейлі біздің пәленшенің ұлы, пәленшенің қызы деп аталғанымен анамыздың, әкеміздің алдындағы дәрежесі биік тұрады. Тіпті шариғатта әкең, анаң бір мезгілде шақырса, бірінші анаңа жауап бересің деп айтады. Жәннат ананың табан астында деген сөзі содан келеді. Бұған қатысты мынандай бір жайт бар. Айша анамыз, Алла одан разы болсын, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сөйлесіп отқан кезде былай деп сұрайды: "Әйел баласы өмірде кімнің алдында көбірек қарыз?" деп сұрайды. Сонда пайғамбарымыз "Әйел күйеуінің алдында қарыз" деп айтады. Бірінші кезекте
күйеуінің алдында қарыз деп айтады. Ер адам ше деген кезде ер адам бұл анасының алдында қарыз деп айтады. Яғни ер адам өмірде ең бірінші кезекте әкесінен де, бауырынан да, басқадан да биік қоятын адамы ол сол анасы. Анасы жоғары тұрады. Ал енді ана кім ол? Ол 9 ай бойында көтерген адам сол. Өлім, өмірдің ортасында дүниеге алып келген адам сол. Және ақ сүтін беріп, түн ұйқысын 4 бөліп ақ сүтін берген адам сол. Сосын тәрбиелеп ер жеткізген де сол кісі. Егер адам өмірде бір жақсылыққа жететін болса, өзінің ортасында бір абыройға, бір беделге жететін болса, оның артында анасының еңбегі тұрады. Анасының тілегі тұрады. Адам өмірде бір жетістікке жетемін, ойлаған мақсатыма жетемін дейтін болса, әрине анасының батасын алмай болмайды. Шын мәнінде жақсылыққа жеткім келеді деген адам ең бірінші бастайтыны өзін іргесін дұрыстау керек. Фундаментін дұрыстау керек. Ол фундамент ананың ақ батасы. Ананың батасын алған адам ол иншалла өмірде деген мұратына, алдына қойған мақсатына жетеді. Сондықтан ананың бірінші кезекте тұрады. Ал енді әкенің орны қандай? Әкенің орны Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтқан: Алланың ризашылығы әкенің ризашылығында, Алланың ашуы әкенің қарғысында жатады деп айтады. Яғни әкенің де сол батасын алу ең маңызды дүние болып саналады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям әкенің міндеті туралы айтқан кезде: әке баласына жақсы тәрбиеден артық сый бере алмайды деп айтқан. Яғни әкенің беретіні ең жақсы тәрбиесі, ең жақсы сый ол тәрбие. Неге? Балаға киімін тауып беремін, ішетін асын тауып беремін деп жүріп тәрбиесінен қалса, ол әкенің міндетін, әке дұрыс міндетін атқармаған болып саналады. Әке баласының алдындағы негізгі міндеті ол дұрыс тәрбие беру. Балама ертең күні елмен қатар болсын, жұртпен тең болсын деп қазірден үй жайын жасап берсем екен, алдына біраз мал салып берсем екен, ертең күні бір аяққа тұрып кететіндей қор жасап берсем екен деген нәрсе болмайды. Өйткені қазақ айтқан сөзі бар, дана сөзі бар: әкенің малы балаға мал емес дейді, мал болмайды деп айтады. Әркімнің өзінің Құдай берген маңдайына жазған, нәсіп еткен несібесі бар. Әркім өз несібесі бар. Бізге әкеміз несібе жасап бере алмайды. Бізге әкенің беретін үлкен дүниесі ол тәрбие. Сондықтан қазақтарда қысқа ғана айтқан сөз бар: әке көрген оқ жанар дейді. Әкенің тәрбиесін көрген адам ол ертең күні өзіне үй де жасап алады, алдына мал да жинап алады, ертең күні елмен қатар болатындай қорда болады. Екінші дүние бұл әке тәрбиесіндегі нәрсе: қазіргі таңда мәселен кез келген жас, барлығын айтуға болмайды, жалпылама енді айтсақ болады, кез келген жас былай ойласа: мен өмірде кімді үлгі етемін деп. Өмірде кез келген қиыншылықта немесе бір шешім шығаруда кімді мұрат етемін, кімді үлгі етемін десе, кім келу керек оның ойына? Мәселен ки, бәріміздің әкеміз бар, 60-қа келген әкелеріміз бар, аталарымыз бар. Солармен әңгімелескен кезде айтатын сөз не? Әкем былай деп айтушы еді дейді. Әкем былай істеуші еді деп айтады. Ал қазіргі жастар ше? Мысалы, қазіргі жастар солай айта ала ма? Мәселен, отырып әңгімелескен кезде осындай қиын, осындай жағдайға тап болғанда әкем былай деп айтушы еді, әкем былай істеуші еді деп айта ала ма? Біздің әкелеріміз өз әкелерін үлгі ете алды. Ал енді қазіргі таңдағы жастардың үлгі ететіні кім? Кімді үлгі етеді? Қазір біз өзіміз әке болып жатырмыз, мәселен. Бірінші, екінші сыныпта балдарымыз бар, қыздарымыз бар. Олар кімді үлгі ету керек? Қазіргі таңда көп адамның үлгі ететіні әншілер, доп тебетін футболистер, яки болмасам шетелдің қиялынан туындаған фильмдегі, мультфильмдегі кейіпкерлер.
Bunu akenin en ülken beretin sıyın biz balağa bere almay jatırkan kezimiz boladı. Bir bu tərbiye. En birinci kezde ötken paygambarımız sallallahu aleyhi ve sellem kısa şağına aytıp ötti. Akenin balağa beretin en jaksı sıyı ol jaksı tərbiye. Hazırkı tağındağı jastardın barşası olmasa da birazı körünetini sol әншілердің жүріп тұрысын үлгетеді. Киген киімін, шашын үлгісіне дейін өзін үлгетеді. Ал бұрынғылар әкесіне құсауға тұрсатын. Ал енді жас әкелер бар арамызда. Олар білет. Әсем, мына сөзді айтайын, оның бәрі шасы білет. Кез келгеннің баласы қазір кезде. Әлі бала кезде оған өте ерекше. Мені жоқ. Бәрінен де күшті. Бәрінен де ақылды әкесі болып саналады. Сол басындағы ой жоғалтпау керек біз. Баламыз бізге қарап ойы дұрыс емес шығып, қап әкем ондай емес екен ғой демеу керек. Қазіргі таңда кез келген 7, 8, 9 жасар баласы барлар. Әкел балдары айтады мәселен. Әке, қараш менің көйлегім де сенің көйлегің секілді. Менің шалбарым да әке сенің шалбарың секілді. Мен әкем секілді мынандай нәрсе істедім. Олар үлгетіп жатыр қазір. Енді біраз уақыт өтеді, әке мен бала сөйлеспесе, балаға әрбір жұмасына бір рет болсын бір ақыл айтып, тетте со баланың санасына сіңетіндей, бала соны сіңіріп, ойына тоқып алатындай соның дәрежесіндегідей сөзбен бір нәрсені жеткізбесек, ертең күні ол бізде емес, ол теледидардағы әншіні үлгі ететін болады. Міне, менің на пәленше деген әнші секілді көзілдірігім бар. Түгінші әнші секілді шаш үлгісін жасап алдым дейтін болады. Сондықтан жас әкелер бірінші кезекте баласына беретін ең үлкен дүниесі алып беретін көйлегі, алдына беретін жаңағыдай тамақ емес. Әрине, әр әкенің міндеті баласын көйлегін көк, тамағын тоқ ету, бірақ одан жоғары тұратын нәрсе ол тәрбие. Міне сондықтан қазақта әке көрген оқ жанар деп айтады. Ал енді жас үлкен кісілер бар, әкелер дүниеден өтіп кеткен кісілер бар, оларға қандай жақсылық істеуге болады? Бану Салима деген рудан бір кісі келіп, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламнан сұраған екен. Ата-анамызға тіршілігіне жақсылық жасаймыз. Бірақ дүниеден өткеннен кейін бір жақсылық жасай аламыз ба деген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салам иә жасайсың. Оларға дұға жасау. Оларға дұға ету. Олардың қате күнәсін кешірілуін Алладан сұрау. Олардың айтып кеткен өсиетін орындау. Солар арқылы ғана туыстық қарым-қатынас болатын ағайын туысқандармен араны үзбеу және олардың бауырларына, жора жолдастарына жақсылық жасап тұру деп айтқан екен. Яғни әке, шеше дүниеден өткеннен кейін де оларға деген жақсылық тоқтамайды. Намаздан кейін біз дұға жасаған кезде Алладан міндетті түрде әке шешеге жасалу керек. Роббана ғафир лана ва ли валидайна ва лил муъминина яума яқумул хисаб. Құрандағы дұға. О Алла Тағала, менің күнәмді кеш, әке шешемнің күнәсін кеш, және басқа да мұсылмандардың күнәсін қиямет күні кеш, кеше гөр, деп дұға жасау. Егер әке шешеміз көз тірі болса, олардың амандығын тілеп, саулығын тілеп, олардың да Алланың ізгі құлдарының қатарынан табылуын тілеп дұға жасау. Дүниеден өткен болса, олардың қате күнәсін кешірілуін, Алла Тағала оларды жарылқап, жатқан жерін жәннаттың бір бақшасынан болуын тілеу бізге міндет. Жақсылық осылай жалғаса береді. Ал енді Хазірет Омардың баласы Абдулла. Жас ұлғайып, қария ақсақал болып қалған кез екен, Меккеге қарап, Меккенің жолында кетіп бара жатады шөлде. Үйтіп жолда жанында серіктері бар, жол серіктері бар, жолдастары бар. Солармен кетіп бара жатқан кезде жаңағы достары танымайтын бейтаныс бір адам кездеседі. Соны бейтаныс адамға, даланың арабына Абдулла ибн Омар, Омардың баласы Абдулла
ерекше сый құрмет көрсетеді. Басындағы бөрігін шешіп береді. Астындағы көлігін береді. Өйтіп соның жағдайын жасап, көңілін аулап, сый сияпатын жасап шығарып салады. Сонда жанындағы жолдастардың бірі Ибн Динар деген кісі айтады: "Алла Тағала разы болсын сізге, Алла Тағала ісіңізге берекет берсін. Бірақ мына даланың арабтары, жалпы бұлардың табиғаты аз нәрсеге де риза болады. Жай әшейін арқасын қағып, қалай бар, жақсы ма еді, жағдайың жақсы ма, балашаң түзеу ма десең, соған да риза болады. Мына мұншама не үшін көрсеттіңіз жақсылықты? Сыры неде?" деп сұрайды. Сол кезде айтады: "Бұның әкесі менің әкем Омармен дос еді" дейді. "Ал мен пайғамбар саллаллаху алейхи уасаламның баланың әкесіне жасаған ең жақсы жақсылығы әкесінің достарына жақсылық жасау деп айтқан естіп едім" деп айтады. Яғни әкеге деген, анаға деген жақсылық тек солармен шектеліп қалмайды. Олардың бауыры бар. Олардың өмір бойы сырласып, мұңдасып өткен жора жолдастары бар. Солардың да ризашылығын алу, соларға да жақсылық жасау. Өткен қазақта не деп айтады? "Әкең өлсе де, әкеңнің көзін көрген өлмесін" дейді. Ол әкеңнің көзін көрген адам, онымен бірге дәмдес болған адам. Әкеңнің қалай жүріп, қалай сөйлегенін білген адам. Әкеңнің үйдегі жайын сен білсең, түздегісін олар біледі. Әкеңнің есте алмай қалған нәрсені солар айтып береді. "Әкең мынандай болған еді, әкең мынандай болған еді" деп айтып береді. Жақсылық міне сонымен жалғаса береді. Ал енді мынандай жайт бар. Жалпы кез келген адам бір алдына мұрат мақсат қойған кезде Алладан тілек тілейді. Ісі жүрмей жатса, ойлаған уақытына болмай жатса, онда Алладан сұрай бастайды. "Уа Алла Тағала, менің жолымды оңғарт" деп. Енді намаз оқитындар тілек жасар, ал намаз оқымайтындар не істейді? Кейбіреулер мәселен үлкен-үлкен елдегі кесенелерді аралап кетеді. Қожа Ахмет Яссауиге барады, Бекет атаға барады. Сонда барсақ, тілек тілесек, Алланың бір сүйген құлы ғой, тілегім орындалар деген оймен тілейді, сұрайды. Неге? Өйткені әулиенің тілегі қабыл болады. Сол әулиенің маңайында жасасақ қабыл болады деп ниет қылады. Ал енді сол әулие кім ол? Біз үшін, әр жекелеген адам үшін бірінші әулие оның әкесі, шешесі. Егер тілегім қабыл болсын, ісім оңынан болсын десе, ол әке шешенің тілегін алу. Бірінші кезекте. Адам үшін оның әулиесі анасы, әкесі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салам үш адамның тілегі қайтарылмайды деп айтқан. Бірі жолаушы, бірі біреуден жәбір көрген адамның, үшіншісі әкенің, ананың тілегі деп айтады. Ананың, әкенің бізге жасаған тілегі, ол қаншама шақырым жүріп, қаншама қаражат төгіп, әулие кесене аралағаннан әлдеқайда тілек қабыл болады. Тек қана солардың барып көңілін аулап, перзенттік парызды өтеп, азынаулақ сый сияпатты жасап, "Ана мынау орамал сізге еді, әке мына шекпенді сізге әкеп едім, мына жайнама сізге арнап алып кеп едім" деп жай ғана соның көңілін аулап, деп солардың алақан жай болар бет сипаса, болып біздің жолымыз ашылады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам әкенің, ананың дұғасы қабыл болады деген кезде шарт айтпаған. Әкең намаз оқса, бес уақыт намазда болған адам болса, рамазандағы оразасын қалдырмаған болса, үйіндегі Құранын ашып күндіз түні бір бет болса да Құран оқитын сондай бір діндар адам болса, әкеңнің, анаңның дұғасы қабыл болады деген сөз айтпаған. Әкеңнің, анаңның дұғасы қабыл болады, болды, басқа шарт жоқ. Ол бізді дүниеге алып келген адам болса, бол жеткілікті. Олар тіпті намазға жоламайтын адам болса да, аузына ұрттап алатын арағы болса да, балаға деп арнап жасаған тілегін Алла қабыл етеді. Мейлі өзіне арнап жасаған тілегі қабыл болмауы мүмкін, бірақ балама деп бүйтіп жасаса, ол қабыл болады. Сол секілді ренжісе де солынысы қабыл болады әкенің.
Сондықтан пайғамбарым саллаллаху алейхи вассалам айтқан: әкенің ризашылығы Алланың ризашылығы, әкенің ризашылығында Алланың ашуы әкенің қарғысында деп бекерден бекер айтпаған. Міне, бауырлар, әке шешенің ренжіту шариғаттағы ең үлкен күнәлердің бірі болып табылады. Ең үлкен күнәлердің бірі. Тіпті адам үлкен әулие адам болса да, үлкен діндар адам болса да, ата-анасын ренжітетін болса, оның жағдайы қиын болады. Мына пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламның хадисінде Табараниде келген. Міне сонда ұзын қисса бар, Алқама деген сахабаның қиссасы бар. Мына Алқама деген сахаба ол жа анасын ренжіткен ол қиссасы бар. Анасын ренжітеді, әйелінің сөзіне ілесем деп анасын ренжітіп алады. Бірақ сол жан тапсыратын кезде калимаға тілі келмейді. Сахаба пайғамбарымыздың жанында жүрген үзеңгілес адам, дін үшін қанын төккен, жанын құрбан еткен, мал дүниесін жұмсаған адам анасын ренжіткен кезде оның ол сахабалығы, пайғамбардың алдында жүріп дін таратқандығы оған шапағатшы бола алмай қалады. Ал енді біздердің жағдайымыз не болады? Егер ананы ренжітсек, әкені ренжітсек, кез келген адам өмірде бір қиыншылыққа тап болатын болса, сол әке шешесінің батасын алуға тырысу керек. Солардың батасын алған адам өмірде діттеген мақсатына, ойлаған арманына жетеді. Жалпы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламнан айтқан сөз бар. Мына әке шешенің барлық тапсырмасын орындау перзентке парыз. Барлығын. Тек Аллаға серік қосу, немесе тікелей күнә жасаудан басқа тапсырмасын бәрін орындау міндет. Тіпті шариғатта Ибрахим алейхиссаламның қиссасы бар. Ибрахим алейхиссалам баласын іздеп келген кезде баласы аңшылыққа шығып кеткен, үйінде келін отырады. Жағдайларың қалай деген кезде Исмаил алейхиссаламның әйелі айтады: жағдайымыз нашар дейді, күнімізді әрең көріп жатырмыз дейді. Сөйтіп жаңағыдай бейтаныс ақсақалды аттан түсіңіз, ішке кіріңіз деп те әңгіме айтпайды. Сонда Ибрахим алейхиссалам мән жайды түсініп, онда үйдің иесіне сәлем айт дейді, мына босағаны ауыстырсын дейді. Сөйтеді де кетіп қалады. Сонда Исмаил алейхиссалам келген кезде әйел айтады: бейтаныс кісі келді дейді. Кім ол? Мына осындай осындай деп сүйрет дейді. Әкем кепті ғой деп ойлайды іштен. Не деп айтты дейді? Мынандай сұрады дейді, жағдайың қалай басқа деп сұрады дейді. Сосын не деп айтты дейді? Мына үйдің иесіне босағаны ауыстырсын деп айтып кетті дейді. Мына не айтқанын білмеймін дейді. Сонда түсінеді, әкем келініне риза болмаған екен ғой, босатып жібер, мына келін адам болмайды, сені көгертпейді деп айтқан екен ғой деп ажырасады. Сөйтіп тағы уақыт өткен кезде тағы іздеп келіп, тағы да баласымен көрісе алмайды, Исмаил алейхиссаламды көрмейді. Сонда келген кезде бейтаныс адамды көрген Исмаил алейхиссаламның әйелі: келіңіз, аттан түсіңіз, үйге кіріңіз, дамау істеңіз дегенде, жағдайларың қалай, тұрмыстарың қалай дегенде шүкіршілік айтады: Аллаға шүкір, бәрі жақсы, бәрі болып жатыр. Бір елден алдым, бір елден келін, көштің арасындамыз, аманшылық. Сол кезде деп риза болып үйдің иесіне сәлем айта сал дейді, босағасын берік ұстасын дейді. Сөйтіп кетіп қалады. Сонда Исмаил алейхиссалам келгеннен соң әйел айтады: міне осындай бір қария келді, үйден дәм ауыз тиді, әңгімелестік, сізге сәлем айтты деп. Не айтты? Үйдің босағасын берік ұста деп айтты. Яғни әйелің жақсы екен, дұрыс, балам жақсы, жар таңдапсын, берік ұста енді деп айтып кетті дейді. Яғни бұл деген сөз, әке тіпті баласына, егер шын мәнінде әкесі ақылды адам болса, мынау әйелің жарамайды, ажырасасың десе, шариғатта ажырасу міндет. Хазірет Омар өзінің баласын ажырастырған. Әкені осындай дәрежеге дейін таңдау міндет. Тіпті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламға бір кісі келіп айтады: менің жұбайым бар дейді, әйелім бар дейді, анам ажырасасың деп тұр дейді. Бір кісі сахабаға келеді, Абу Дарда деген сахабаға келеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салам дүниеден өтіп кеткен,
Her sahabalardan bar vakıl soruyordu. Onlar kariya, her sahaba, ak sakal, sonan gelip vakıl soruyordu çırttılar. Sonunda bir kısı gelip Abu Darda sahabadan soruyordu. Osu menin ayelim bar, anam narazı ayelime, ajrasasın deyip dur. Ne sesen bolat? Sonunda Abu Darda aytat, men Allah elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den estip edim deydi. Ata ana cennettin en ortağınga, en törgü kakbası. Kim kalasa onu tutasın. Kalan adam onu tastasın. Yani cennetka en töte jolmen kiremin, en oğay jolmen kiremin, abroymen kirem degen adam ata anasının rızaşılığını alıp gerek. Son aytıp dur. Cennettin en ortağınga kakbası ata ananı, ata ana. Kim kalasa o kakbadan tutasın. Kalamağın adam, özün basına özü sor tilegen adam, o kaqpağa jolamaya koysun, deyip aytkan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel mursalin velhamdülillahi rabbil alamin. Amin. Allahümme rabbana inna zolamna anfusana ve illem tağfir lana ve tarhamna lenekunanna minel hasirin. Ya jaratkan Allah, bizde dünyaya alıp gelip, talim terbiye bergen atanamızdın ömürün uzak etkisin. Onlarga dinlerine sağlık verip, bastarına amandık verip, bes vaqt namaz okuytun özünün ezgi kullarının qatarından etkisin. Sol atanalarımızga köz türlerinde barşa jaqsılıqtarımızı jasap, perzenttik parzımızı meyilinşe durus atkaruğa bizlerge jardem etkisin. Jene de özümüzdün ösürüp oturgan ol kızlarımızı da layıqtı perzent etip tərbiyelüge bizlerge aqıl parasat bergesin. Ve selamun ala seyyidil mursalin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Allahu Ekber.